Ауыз суды үнемді пайдалану маңызды. Осы мақсатта сала мамандары Ақсуат ауылдық округінде рейдтік іс-шарасын жүргізді. Рейд барысында бірнеше тұрғын үйді аралаған қызметкерлер ауыз суды үнемдемейтін тұтынушыларды анықтап, түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Мамандардың айтуынша, 2023 жылдың басынан жыл аяғына дейінгі тексеру жұмыстарының нәтижесінде суды үнемді пайдаланбаған және заңсыз құбыр жүргізіп, ауыз суды тұтынған 262 тұрғын анықталып, заң аясында айыппұл салынған. Осы төңіректе филиал тарапынан жыл басынан бүгінгі күнге дейін Қызылорда облысына қарасты аудандарға қызметтік тексеру жұмыстары тұрақты түрде жүргізіліп келеді. 2023 жыл бойынша айта кететін болсақ, 262 жеке және заң тұлғалардан су көздерінен бұзушылықтар анықталып, нәтижесімен Қазақстан Республикасы құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық істері агенттігінің нөмір 354 бұйрығына сәйкес әзірленген Шевелев кесесі негізінде су шығыны 26 миллион 543 мыңға есептелініп, бүгінгі таңда 17 миллионы өндірілді. Қалған қаражаттарын өндіру бағытында филиал тарапынан тиісті жұмыстар кезең-кезеңімен жүзеге асырылуда.